Семейдегі жағдай бойынша соттың шешімі жаңағыдай алғашқы ақпараттар шығып жатыр екен. Яғни ата-аналарға 78 мың теңге штраф дейді, және кейбір ата-аналарды өздерінің құқықтарынан айыру бойынша айтқан екен. Ал балалардың өздерін арнайы мектептерге жібереміз дейді. Яғни психикасын барлығын қадағалайтын. Ол аз, ол дұрыс емес. 78 мың теңге ата-анаға. Енді менің ойымша бұл штраф мазақ. Және ол жерде ата-ана емес, анау балаларды қатаң жазалау керек. Оларды детский колонияға тығу керек, түрмеге шіріту керек, сол жерде ауыр жұмыстарға салу керек. Өзге ұлттың өкілдері қазақтың жаңағыдай қазақ баласын ұрып соғуға ешқандай хақысы жоқ. Қазақ текті элиталық халық. Қазақ өз жерінде өмір сүріп жатыр, өз елінде өмір сүріп жатыр. Бұндай ұлтаралық қорлыққа біз жол бермеу керекпіз. Өз тілімізде сөйлеу керекпіз, және де қатаң түрде талап ету керекпіз. Сот талсын, детский колонияға кетсін. Бар айтарым осы, әділдік орнасын. Мынандай нәрсе жалғаспас үшін бізге қатаң тәртіп керек, және оны талап ету керекпіз.